Жасыл ел, жастар еңбек жасағы жылдан жылға қарқын алуда. Шілдейінің басынан бастап жасыл ел бағдарламасы іске қосылды. Қазіргі таңда мұнда барлығы 250 жас жұмысқа тартылған. Олардың барлығы бірдей жасыл ел имиджіндегі киімдерімен қамтамасыз етілген. Бұл жобаға әсіресе көп балалы, әлеуметтік аз қамтылған отбасылардан шыққан балалар тартылған. Мен Екібастұз политехникалық колледжінің бірінші курс студентімін. Жасым 17-де. Мен осы жылы жасыл ел жобасына бірінші рет қатысудамын. Осы жасыл ел жобасының мақсаты қаланың экологиялық жағдайын жақсарту және қаланы абаттандыру. Мен экологиялық топта жұмыс жасаймын. Біздің мақсатымыз ағаштың қураған бұтақтарын кесумен айналысамыз. Ботагөз Зинулина еңбек жасағының белді мүшесі. Ол 2 жылдан бері жасыл елде жұмыс істеп туған жердің көркеюіне өзінің үлесін қосып келеді. Белсенді жас биылда жазғы демалысын еңбек жасағымен бірге өткізуді жөн көрген. Жасыл елдің экологиялық отрядының командирі боламын. Осы жасыл елде мен 2 жылдай жұмыс істеймін. Және де осы жұмыстың арқасында достарым көбейді, таныстар өте көп, жақсы адамдармен таныстым. Осы отрядымызбен біз қаланы жақсартып отырмыз. Көп жұмыс істейміз және де алда өз қаламызды көркейтеміз. Осылайша екібастұздық белсенділер жасыл ел жастар еңбек жасағының іске асуына барынша атсалысуда. Студенттер қала саябақтары, аллеялар, сонымен қатар көше бойлары мен спорттық алаңдарды түрлі қоқыстардан тазалау, ағаш көшеттерін ақтау мен сырлау жұмыстарын жүргізеді. Студенттердің жұмысы таңғы сағат 8:00-ден бастап, түскі 13:00-ге дейін жалғасады.